Таза мінсіз асыл тас су толықса шығады. Таза мінсіз асыл сөз ой толықса шығады деп Асан Қайғы бабамыз айтқандай, есі сөзге ден қойып, назарын бізге тіккен арда жұрт амансыздар. Асыл сөз бағдарламасын кезекті санда жүрек сөзінен өрбейтін тұрақты сөз тіркестердің бір парасына тоқталып өтпекшіміз. Өздеріңізге мәлім, дүниедегі көп нәрсе жүрек қалауымен жасалып жатады. Дегенмен біз хабарымызды жалғастырайық. Жүрегі алып ұшты, жүрегі аузына тығылды, жүрегі атпай тулады деген сөз тіркестерін естіген шығарсыз. Бұл адам баласын қатты толқыған сәтін сипаттайтын сөз. Қорыққанда, я қуанғанда көңілде болатын қатты қобалжу сәті туралы айтылады. Мысалы, Мұхтар Әуезов Абай жолы романында былай келтіреді. Тіл айтса да көңілде сайрап тұрған қасірет хал Абайдың кеудесін отпен оғал толтырған. Шайға отырса да жүрегі аузына тығылып, кеудеге бір кесек тас орнағандай, бар денені сенделткен қайғы, қапырық бар. Ал енді мына бір үзіндіге назар аударайық. Зайкүл ымдап шақырды, қалтасынан бір қағазды ұсынды. Хат екенін білдім, жүрегім елжіреп, жылап жібердім. Әбдірахман да сезіп тұр екен. Оңаша шығып оқыдық деп жазады Бейімбет Мәлен. Мұндағы айтылып отырған жүрегім елжіреді деген сөз фразеологизм болып табылады. Осы тектес жүрегім жылады, жүрегі еріді, жүрегі жібіді секілді сөз тіркестерде жан ашыды, көңіл түсті, аяды, мейірленді деген мағыналарда қолданылады. Жүрегі қарайды деген сөз тіркесі өздеріңізге мәлім болар. Бұл фразеологизм екі түрлі мағынада қолданылады. Бірі аш құрсақ қалды, қарны ашты дегенге сияп. Тағы да Бейімбет Мәлен шығармасынан мысал келтірейік. Екі күннен бері дым таппай, жүрек қарайып отырған мынау. Әлсіреу, ашығу мағынасын білдіретін тағы бір сөз тіркесі. Жүрегі талды деп келеді. Ал енді жүрегі қарайды сөзінің екінші мағынасы ниеті бұзылды, жамандық ойлады дегенді білдіреді. Осы секілді қос мағына беретін жүрегі лүп етті, немесе жүрегі лүп ете түсті деген сөз тіркесін сұрастырған боларсыз. Біріншіден бұл сөз тіркесі әлденеден секем алған кезде қолданылады. Екіншіден кенет келген қуаныш сезімін білдіреді. Ал енді жүрек жұтқан, жүрегінің түгі бар деген сөз тіркестерін естіген боларсыздар. Күнделікті өмірде ауызекі сөйлеу мәнерінде жиі қолданылып жатады. Бұл сөз тіркесі ер мінезді, батыл, еш нәрседен қаймықпайтын, бетке айтатын адамдарға қаратылып айтылатын сөз тіркесі. Жүрегіне өрт түсті деген фразеологизм бар. Бұл ғашықтық жалыны жанды мағынасында қолданылатын сөз тіркесі. Ал ағайын, асыл сөз бағдарламасының бүгінгі айдары өз мәресіне жетіп қалды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.